Сәлем достар! Термомикспен әртүрлі тосаптар жасауға болатынын білесіздер ме? Бүгінгі рецепт шабдалы тосабына арналады. Лимон қабығын ашып, шырынын бір ыдысқа сығып аламыз. Чашаға лимон қабығын салып, 10 секунд 8-ші жылдамдықта ұсақтап аламыз. Ұсақталған қабықтың үстіне лимон шырынын, 500 грамм қант, 1 килограмм шабдалы саламыз. Мерная чашканың орнына паровая корзинаны қойып, 50 минут 100 градус пышақтарын реверске қойып, 1-ші жылдамдықта қайнатамыз. Тосап осымен дайын болды. Бірақ мен 30 секунд 5-ші жылдамдыққа қойып, тосапты джемге айналдырамын. Алдын ала қайнатылған банкаларға джемді ыстық кезінде салып, қақпағын жауып сақтаймыз. Сәбилер бутылкасын залалсыздандыру тәсілі бойынша банкаларды залалсыздандырамыз. Оның сілтемесін жоғарыға қалдырамын. Менің видеома лайк қойып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар.